Басақпараттық арна өз жұмысын жалғастырады. Эфир тізгінде мен Жанар Мендігерей, армысыздар. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев Ильхам Алиевті сайлаудағы айқын жеңісімен құттықтады. Екі ел президенттері телефон арқылы сөйлесіп, бауырлас мемлекеттер арасындағы әріптестік жайында талқылады. Әңгімелесу барысында қазақ басшысы сайлаудағы дауыс беру қорытындысы Ильхам Алиевтің Әзербайжанды одан әрі нығайтуға, елдің әлеуметтік-экономикалық әл-ауқатын қамтамасыз етудегі жұмысы бүкіл халықты қолдауға ие болғанын атап өтті. Өз кезегінде Әзербайжан президенті құттықтағаны үшін Қасым Жомарт Тоқаев алғыс айтып, бауырлас Қазақстанмен арадағы ғасырлар бойы қалыптасқан достық, стратегиялық серттестік және одақтастық рухындағы ынтымақтастықты одан әрі тереңдете беруге ниетті екенін білдірді. Әзербайжандағы кезектен тыс президент сайлауында Ильхам Алиев жеңіске жетті. Бұл туралы орталық сайлау комиссиясының төрағасы мәлімдеді. Айтуынша, халықтың 92,1% қазіргі мемлекет басшысына дауыс берген. Екінші орында 2,12% дауыспен парламент депутаты Захид Оджус тұр. Сайлауға 4 миллионға жуық адам қатысқан, елде 6 мыңнан астам сайлау учаскесі жұмыс істеді. Саяси науқанға 90 мыңға жуық бақылаушы қатысты. Еске салайық, Ильхам Алиев Әзербайжан республикасын 2003 жылда бері басқарып келеді. Ел жаңалықтарына ойсайық, Алматының Таусамалық шамауданында болған лай көшкіннен тағы 3 адамның жансыз денесі табылды. Олар 84-ші жылғы 80-ші тұрғын және 2007-ші жылғы жасөспірім. Сонымен қаза тапқандардың саны 4 адамға жетіп отыр, қазір үйіндіні аршу жұмыстар жалғасып жатыр. Сондықтан сол маңайдағы 13 адам эвакуацияланды. Олар түнгі сағат 2:45-те Медеу ауданындағы нөмірі 47-ші мектепке орналастырылған. Төтенше жағдай қызметкерлері мектептің спорт залына 40 адамға төсек орын дайындап, қонып шығуға жағдай жасаған. Тұрғындарға ыстық шай мен тамақ ұйымдастырылып, олар таңға жуық туыстарының үйіне қайтқан. Қазіргі уақытта мектепте төтенше жағдайлар қызметкерлері жедел жәрдем көліктерімен арнайы құтқару көліктер кезекшілікте. Бүгін мектеп онлайн режимге ауысты. 2:45 түнгі 2:45-тен бастап адамдар келе бастады. 13 адамды біз тіркедік. Содан бері ыстық тамақпен, ыстық шаймен қамтамасыз еттік. Таңғы 6-ға дейін болып, шайларын ішіп отырды. Сосын жан-жақта туысқандарына келді бәрі. Шымкентте өткен түнде толассыз жауған жауын мен ерген қардың салдарынан көшелерді су басты. Мегаполисте түні бойы су сору жұмыстар жүргізілді. Жеке тұрғын үйлердің ауласын су басып қалу қаупі туындады. Коммуналдық шаруашылық пен төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері арнайы техникамен жаңа шағын аудандардағы ерген қарды қала сыртына шығарды. Тұрғындар бұндай жағдай жаңбыр жауған сайын қайталанатынын ескертеді. Алдағы күндері синоптиктер күн райы күрт жылынуы мүмкін екен, ауа температурасы +17 градусқа дейін көтерілетінін айтады. Сондықтан барлық қызметтер жоғары дайындықта және қауіпті аймақтарда үнемі бақылауда болады, дейді мамандар. Түркістандағы екі баланың өліміне күдікті ретінде олардың анасы ұсталды. Іздестіру шараларына облыстық полиция департаментінің жеке құрамы түгел жұмылдырылды. Нәтижесінде күдікті Шымкенттегі қонақ үйлердің бірінде қолға түсті. Естеріңізге сала кетейік, кеше кешкісін Түркістандағы жалдамалы пәтерлердің бірінен екі жас баланың жансыз денесі табылған болатын. Қазір аталған факті бойынша қылмыстық іс қозғалды. Өлімнің себебін анықтау үшін балалардың мәйіті сараптамаға жіберілді. Адам өлтіру фактісі бойынша барлық мән-жайларды анықтау мақсатында тергеу жүргізілді. Тиісті сараптамалар тағайындалды. Күдікті әйел қамауға алынды. Істің тергеу барысы менің жеке бақылауымда. Қайрат Сатыбалдыұлына қатысты қылмыстық іс бойынша 44,6 миллиард теңге мемлекет қазынасына қайтарылды. Бұл жайлы сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің төрағасы Асқат Жұмағали мәлімдеді. Сондай-ақ ол елдегі кәсіпкерлерді қорғау мақсатында бизнеске жол жобасы аясында атқарылған жұмыстар жайын баяндады. Осы уақытқа дейін 600 адамнан түйткілдің түйіні тарқатылып, 30 мыңға жуық кәсіпкерге көмек көрсетілген. Бюджеттен бөлінген қаржы түпкі мақсатына жетуі керек. Біздің сүйемелдеуіміздегі құрылыстары ұзаққа созылған нысандардың уақытылы берілмей сапасы салынуы көбіне ақшаны жымқыру немесе шенеуніктерге одан әрі кері қайту салдарымен байланысты екенін бәріміз білеміз.
Алматыда қылмыстық топ кәсіпкерлерді бопсалап келген ішкі істер министрлігі мен ұлттық қауіпсіздік комитетінің қызметкерлері 14 адамды қолға түсірді. Олардан 7 атыс және травматикалық қару, 4 жарылғыш зат, 200-ден астам оқ-дәрі және есірткі тәркіленді. Сонымен қатар Степногорск қаласында дәл осындай тағы бір қылмыстық топ ұсталды. Олар жергілікті тұрғындарды бопсалаумен айналысқан, қазір екі бірдей қылмыстық топқа қатысты тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Қылмыстық топтың барлық мүшелері ұсталып, уақытша ұстау изоляторына қамалды. Жыл басынан бері ұйымдасқан қылмыстық топ құру, оған басшылық ету және қатысу бойынша 15 факт анықталып тіркелді. Әртүрлі қылмыстар жасаған үшін қылмыстық топтардың 30-дан астам жетекшілері мен белсенді мүшелері ұсталды. Ақтөбе облысында боранды күнде жол бойында қалған 269 адам эвакуацияланып, 150-ден астамы құтқарылды. Олардың арасында 14 бала мен шетел азаматтары да бар. Төтенше жағдайлар департаментінің өкілдері бұл жолы жергілікті атқарушы органдардан өзге Ақтөбе әскери гарнизонының қызметкерлері де көмекке келді. Қар құрсауынан шығарылғандар бірқатар аудандағы жылыту пункттеріне орналастырылды. Қазір өзінде облыс бойынша 7 республикалық және облыстық маңыздағы жолдар жабық. Жедел штаб жұмыс істеп тұр. Мамандардың айтуы бойынша өңірде бүгінде ауа райы нашарлауы мүмкін. Аласынада ауа райының қолайсыздығына байланысты екінші ауысымда білім алатын оқушылар қашықтан оқыту форматына көшеді. Бұл өзгеріс мектепке дейінгі даярлық топтарымен бірінші тоғызыншы сынып оқушыларына қатысты. Сондай қала маңындағы жолдарда қозғалыс уақытша тоқтатылды. Оған да ауа райының нашарлауы және жолдардың жабылуы себеп. Жаңалықтарымызды жалғастырайық. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев Ильхам Алиевті сайлаудағы айқын жеңісімен құттықтады. Екі ел президенттер телефон арқылы сөйлесіп, бауырлас мемлекеттер арасындағы әріптестік жайында талқылады. Әңгімелесу барысында қазақ басшысы сайлаудағы дауыс беру қорытындысы Ильхам Алиевтің Әзербайжанды одан әрі нығайтуға, елдің әлеуметтік-экономикалық әл-ауқатын қамтамасыз етудегі жұмысы бүкіл халықты қолдауға ие болған атап көрсеткенін атап өтті. Өз кезегінде Әзербайжан президенті құттықтаған үшін Қасым-Жомарт Тоқаевқа алғыс айтып, бауырлас Қазақстанмен арадағы ғасырлар бойы қалыптасқан достық, стратегиялық серіктестік және одақтастық рухындағы ынтымақтастықты одан әрі тереңдете беруге ниетті екенін білдірді. Әзербайжандағы кезектен тыс президент сайлауына халықтың 92,1% қазіргі мемлекет басшысына дауыс берген, екінші орында 2,12% дауыспен парламент депутаты Захид Уруч тұр. Сайлауға 4 миллионға жуық адам қатысқан, елде 6 мыңнан астам сайлау учаскесі жұмыс істеді. Саяси науқанға 90 мыңға жуық бақылаушы қатысты. Еске салайық, Ильхам Алиев Әзербайжан Республикасын 2003 жылдан бері басқарып келеді. Алматыдағы жағдайға оралсақ, Алматының таусамалық шамауданында болған лай көшкінінен тағы 3 адамның денесі табылды. Олар 1984 жылғы туған ер адам, 1980 жылғы әйел және 2007 жылғы жасөспірім. Сонымен қаза тапқандардың саны 4 адамға жетті. Қазір үйіндіні аршу жұмыстар жалғасып жатыр. Сондай-ақ сол маңайдан 13 адам эвакуацияланды. Олар түнгі сағат 2:45-те Медеу ауданындағы нөмірі 47-ші мектепке орналастырылған. Төтенше жағдай қызметкерлері мектептің спорт залын 40 адамға төсек орын дайындап, қонып шығуға жағдай жасаған. Тұрғындарға ыстық шай мен тамақ ұйымдастырылып, олар таңға жуық туыстарының үйіне қайтқан. Қазіргі уақытта мектепте төтенше жағдайлар қызметкерлері, жедел жәрдем көліктері мен арнайы құтқару көліктері кезекшілікте. Бүгін мектеп онлайн режимге ауысты. 2:45 түнгі 2:45-тен бастап адамдар келе бастады. 13 адамды біз тіркедік. Содан бері ыстық тамақ пен ыстық шаймен қамтамасыз еттік. Таңғы 6-ға дейін болып, шайларын ішіп отырды. Сосын жан жақта туысқандарына кетті бәрі. Жалғастырайық, Грузияның батысына қалың қар түсіп, қатты дауыл соқты. Соңы тасқын қаласып, салдарынан қала көшелерімен жүздеген үй су астында қалды. Ал таулы аймақтарда көшкін жүріп, бірнеше адам қар астында мерт болған. Қазір 150 елді мекен жарықсыз отыр, ал мамандар болса бірнеше сағат бойы оқиға орнына жете алмаған.
Бүгін өкінішке қарай екі адам мерт болды. Құрбандардың отбасына қайғырып көңіл айтамын. 70-ті оқиға орнынан қауіпсіз жерге көшірілді. Қазір іздеу құтқару жұмыстары жүргізілуде. Бірақ жол мәселесі кедергі келтіріп тұр. Әлі де тұрғындардан қоңырау түсіп жатыр. Біз қолдан келгенше көмектесуге тырысудамыз. Жергілікті халықтан қауіпсіздік шараларын сақтауын сұраймыз. Қолайсыз ауа райы жол қозғалысына да кедергі келтіріп тұр. Көлік теміржол қатынасы тоқтады. Қар көшкіні салдарынан Батумиден Тбилисиге бағытталған жолаушылар пойызы кері қайтқан. Бастан шығысқа қатынайтын тағы 8 теміржол рельсі кейінге шегерілді. Рейстер шегерілді. 69 мектепте жұмыс уақытша тоқтатылған. Синоптиктер аймақтағы қолайсыз ауа райы әлі 2 тәулік сақталады деп болжап отыр. Жауын шашымен қардың мол түсуі табиғи апатқа әкеп соқты. Электр желісіне зақым келіп, таңнан бері тұрғындар жарықсыз отыр. Қатты дауыл ағаштарды тамырымен жұлып әкетті. Қазір техникалық жұмыстар жүргізілуде. Жергілікті құтқару қызметі де көмекке келді. Пакистан оңтүстік батысында ланкестік шабуыл салдарынан 30 адам мерт болды. Оқиға елдегі парламенттік сайлау қарсаңында Пешевар қаласы мен Белуджистан провинциясында тіркелді. Ланкестік Пешевардағы Авами ұлттық Пакистан партиясы сайлауындағы митингісінде өзін-өзі жарып жіберген. Ал Белуджистанда дауыс берушілер мінген автобусқа содырлар оқ жаудырып, 10 адам көз жұмған. Шабуылдың екеуінде Пакистанда тыйым салынған Техрик эль-Талибан Пакистан тобы өз мойнына алды. Жергілікті билік саяси науқан кезіндегі қауіпсіз қамтамасыз ету үшін қосымша сақтық шараларын күшейтті. Еске салайық, елдегі парламенттік сайлау 19 шілдеде өтеді деп жоспарланған еді. Газа секторына гуманитарлық көмек жеткізу қиындады. Израиль әскері аймаққа жүк көліктерін кіргізбей тастаған. Олары Керем Шалом бақылау бекетін тікенді сымдармен жауып тастаған. Айтуларынша анклавқа жеткізілген кез келген көмек Хамас қозғалысының пайдасына жасалады. Ал Біріккен ұлттар ұйымының мәліметі бойынша Газаға жеткізілген азық-түлік, дәрі-дәрмек пен басқа да қажетті заттар халықтың қажеттілігін толық өтейді. Сонымен ұйым Израиль билігінің бұл шешімін сынға алды. АКШ мемлекеті хатшысы Энтони Блинкен таяу шығыстағы сапарында Израиль мен Хамас қозғалысы арасында қақтығысты уақытша тоқтату туралы келісімге келуі әлі де мүмкін екенін атап өтті. Тараптар ортақ шешімге келсе, кепілдегілер босатылып, Газа аумағына гуманитарлық көмек кіргізуге мүмкіндік алынады. Ашылады бұл келісім қос тарап үшін де тиімді болмақ дейді. And we will keep that focus. Біз алғашқы күннен ақ тұтқынға алынғандардың мәселесін назардан тыс қалдырмадық. Олар отбасына оралғанша қолдан келгенің бәрін жасаймыз. Бұл мәселені Израиль үкіметімен де талқылауға мүмкіндік алдық. Тараптар ортақ келісімге келеді деп үміттенемін. Бұл ұсынысты Хамас тарапы қолдап отыр. Өйткені содырлар тобы атысты уақытша тоқтату және тұтқындағыларды босату туралы келіссөздер жүргізу үшін Каирге арнайы делегация жіберетінін мәлімдеді. Бірақ қозғалыс тобының сапарға қашан аттанатыны белгісіз. Өйткені келіссөздер бойынша олардың талап шарты өзгеруі де мүмкін. Өкінішке қарай келіссөздегі біздің соңғы нұсқа бұқаралық ақпарат құралдарында жарияланған. Онда талқыланған мәселелердің шындыққа жанасатын айтқым келеді. Өйткені бұл ұсыныс біздің халқымыздың қайғы қасіретін жеңілдетіп, мүддесін қорғауға қызмет етеді. Бұл талаптарды жүзеге асырып, мәселені әрі қарай қарау үшін біз қозғалыс басшылығын Каирге аттандырамыз. Рио-де-Жанейрода денге безгегінің өшуіне байланысты төтенше жағдай жарияланды. Қаңтардан бері Бразилияда 260 мың адам ауру жұқтырған. Оның 29-ы осы дерттен көз жұмған. Қазір елдегі эпидемиологиялық жағдай ушығып барады. Халық ауру тасымалдаушы жәндіктерден қорғану үшін оларға қарсы арнайы улы сеппелерді пайдалануда. Былтыр наурызда Бразилия денге безгегіне қарсы вакцинаны әлемде алғашқылардың бірі болып қабылдаған еді. Биыл 3 миллион адам вакцина түруге тиіс. Ауғанстанның Герат провинциясында болған жойқын жер сілкінісіне бүгін 100 күн толды. Зілзала салдарынан 1500-ге жуық адам опат болып, 2100-ден астам кісі зардап шеккен. 6 елді мекен жермен жексен болды. Мыңдаған үй мен емдеу мекемелері мектептер қирады. Апаттан кейінгі ахуал жайлы Әсия Нұрлыбаева баяндап береді.
Бұл Ауғанстанның батысындағы Герат провинциясы. Жергілікті халықтың басым бөлігі апаттан кейін осындай шатырларда өмір сүруге мәжбір. Ауғандардың ахуалына алаңдаушылық білдірген Біріккен ұлттар ұйымы тұрғындарды тұрақты гуманитарлық көмекпен қамтамасыз етіп отыр. Ал дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы әлі күнге жергілікті халыққа медициналық жәрдем беріп, психологиялық қолдау көрсетуде. Жер сілкінісінен жапа шеккен 8 ауданда біздің ұйым 12 медициналық орталық құруға атсалысты. Онда тұрғындарға амбулаториялық емханалық қызмет, ана мен бала күтімі, психикалық және психоәлеуметтік қолдау, алғашқы медициналық санитарлық көмек көрсетіледі. Табиғи апат болған күні ақ халықаралық ұйым оқиға орнынан табылып, тұтас аймаққа алғашқы көмек көрсете бастаған. Бүгінге дейін қауымдастық 20 серіктесімен бірлесіп 103 мыңға жуық тұрғынды қабылдады. Әсіресе табиғи апат кезінде ең көп жапа шеккен әйелдер мен балаларға қолдауы ерекше. Әр медициналық орталықта біз күніне 80 адамға дейін қабылдап, ана мен бала денсаулығы бойынша қажетті қызметтерді ұсынамыз. Сондай ыстық тамақпен де қамтамасыз етіп жатырмыз. Қазір аймақта жұқпалы инфекцияның таралу қаупі жоғары. Ауруды ауыздықтау үшін тұрғындарды вакцинациялау жұмыстары жүргізілуде. Ұйымның көмегімен 34 мың адамға дертке қарсы екпе егілді. Бұған дейін біз сырқаттанып қалсақ, емдеу мекемелеріне жете алмайтынбыз. Өйткені орталықтар ауданнан тым қашық орналасқан еді, әрі қаражат жағы да қиынға соғатын. Қазір ауылымызда медициналық орталықтар бой көтерді, және бізге ақсыз көмек көрсетілуде. Біз үшін өте қуанышты жаңалық. Қиын қыстау кезеңде қол ұшын созған халықаралық ұйымдар енді аймақты қалпына келтіру жұмыстарына белсене кіріскен. Бірақ баспана мәселесі тезірек шешілмесе, қыстың ызғары тұрғындардың жағдайын одан әрі ушықтыруы мүмкін дейді сарапшылар. Сол себепті Біріккен ұлттар ұйымы әлем елдерін Ауғанстанның болашағына бей-жай қарамай, үздіксіз қолдауға шақырды. Әсия Нұрлыбаева, 24 KZ. Жаңалықтарымызды ары қарай жалғастырайық. Алматының Таусамалы ықшамауданында болған лай көшкінінен тағы үш адамның денесі табылды. Олар 1984 жылғы туған ер адам, 1980 жылғы әйел және 2007 жылғы жасөспірім. Сонымен қаза тапқандардың саны 4 адамға жетті. Қазір үйіндіні аршу жұмыстар жалғасып жатыр. Төтенше жағдайлар министрлігі республикалық құтқару жасағының бас құтқарушысы Біржан Байқұлов тікелей эфирде сұрақтарымызға жауап бермекші. Біржан Мұратұлы, армысыз? Қазіргі ахуалды баяндап беріңізші. Сәлеметсіздер ме? Ахуал бойынша қазір жұмыстар тоқтатылды. Қазір жұмыстар негізі түнімен жұмыс жүрді. Түнде жұмыста қиындық жұмыс болған себебі жұмыста шығар балшықтар көп болып, 3000 кубқа дейін көлемінде ақты. Соның жұмыс несі негізінде қиын болды. Жұмысқа басында көп крыша болса, крышаны полностью отдельно аккуратно аштық, үйлеріне жұмыс бердік. Соны түнімен жұмыс қиын болды. Лазбен жұмыс жоқ, қиын. Эвакуацияланған тұрғындардың жағдайы қалай? Тұрғындардың жағдайлары бәрін эвакуация жасап, шығарып кеттік, яғни қалған көршілердің. Соңғы сұрақ болсын, мұндай жағдай қайталанбас үшін тұрғындар қандай да бір сақтық шараларын жасау керек пе? Ондай, конечно, негізінде нелердің бәрін, саздардың бәрін қарау керек, сулардың бәрін қауіпсіздік ереже бойынша үйлердің қақпақтарын, нелерін қоршап, жақсылап нету керек. Біржан мырза, уақыт тауып сұхбат бергеніңізге рахмет. Біз жалғастырайық. Ел бюджетіне цифрлық салықтан шамамен 36 миллиард теңге түскен. Бұл туралы Сенат отырысында қаржы вице-министрі Ержан Біржанов мәлімдеді. Мұның айтуынша, елімізде 60-тан астам халықаралық компания жұмыс істейді. Жалпы 2 жылда олардың саны шамамен 1,5 есеге өсті. Қазақстан Евразиялық экономикалық одаққа мүше елдер арасында алғашқылардың бірі болып Google салығын енгізген. Оны тек шетелдік интернет компаниялар төлейді. Осыған қатысты бүгін Сенат депутаттары арнайы хаттаманы ратификациялады. Құжат Евразиялық экономикалық одақ кеңістігінде салық салуға тең жағдайлар жасауға мүмкіндік береді. Электрондық форматта қызмет көрсету кезінде қосымша құн салығын төлеудің бірыңғай тәртібі айқындалады. Одаққа мүше елдер арасында алымның бұл түрін әкімшілендіру жеңілдейді. Қазіргі таңда бізде осы 5 мемлекет арасында айырмашылық бар. Қосылған құн салығын өндіріп алу бойынша электронды нысаналар бойынша Қазақстан бірінші болып осы мемлекеттердің арасында Google салығын енгізді.
Бүгінгі таңда біз өндіріп отырмыз. Мысалы, Ресей Федерациясында ол әлі енгізілген жоқ. Ол біріншіден. Және де ставкаларымыз өзгеші. Және де бұның осы протоколдың пайда болу себебі дау шыға бастады. Себебі, мысалы, басқа мемлекеттегі салық төлеушілер, олар өзінің тұрғылықты жеріне байланысты осы қосылған құн салығын төле бастады. Бірақ тұтынушылар біздің басқа мемлекеттерде болды. Сондықтан енді қаражат қай жақтан шықты, сол жаққа салық түсу принципін енгізу туралы сұрақ туындаған болатын. Сондықтан осы протокол іске асырылды. Құрметті көрермен, Алматыдағы жағдайға қайта оралсақ, қазір біздің тілшіміз Аршын Кемелжан тікелей эфирге қосылуға дайын. Аршын, армысыз, соңғы ақпараттармен бөліссеңіз. Аршын. Студия, іздестіру жұмыстары түннен бері жүрді. Шамалы уақыт қана бұрын құтқарушылар тағы үш адамның денесін лайдың ішінен алып шықты. Нақтырақ айтсақ, ол 1980 жылы туған әйел адамның мәйіті мен және 2007 жылы туған қос жасөспірімнің денесі. Еске сала кетейік, осыдан 2 сағат бұрын құтқарушылар тағы 1984 жылы туған ер адамның денесін тапқан болатын. Қазір төтенше жағдайлар департаментінің психологтары қаза болған отбасының туыстарына психологиялық көмек көрсетіп жатыр. Айта кетейік, құтқару жұмыстарының ауыр болуы ол қиранды батпақтың ішіндегі құрылыс материалдары, әйнектер сынықтарының көп болуына байланысты құтқару жұмыстары қол мен қауіпсіздік талаптарын сақтай отырып жүргізіліп жатыр. Қазіргі уақытта лай көшкіні жүрген аумақта тазарту жұмыстары жалғасып жатыр. Әзірге бір ақпарат осы. Студия. Ақпаратыңызға рахмет. Естеріңізге сала кетейік, бізбен тікелей эфирде болған әріптесім Аршын Кемелжан болатын. Біз жалғастырайық. Түркістандағы екі баланың өліміне күдікті ретінде олардың анасы ұсталды. Іздестіру шараларына облыстық полиция департаментінің жеке құрамы түгел жұмылдырылды. Нәтижесінде күдікті Шымкенттегі қонақ үйлердің бірінде қолға түсті. Естеріңізге сала кетейік, кеше кешкісін Түркістандағы жалдамалы пәтерлердің бірінен екі жас баланың жансыз денесі табылған еді. Қазір аталған факті бойынша қылмыстық іс қозғалды. Өлімнің себебін анықтау үшін балалардың мәйіті сараптамаға жіберілді. Адам өлтіру фактісі бойынша барлық мән-жайларды анықтау мақсатында тергеу жүргізілді. Тиісті сараптамалар тағайындалды. Күдікті әйел қамауға алынды. Істің тергеу барысы менің жеке бақылауымда. Өзге де тақырыптармен жалғастырайық. Елімізде QR-дың көмегімен 2000-ға жуық еңбек шарты электронды түрде жасалып, 100-ден астам адам жұмысқа орналасты. QR қызметін пайдалану үшін еңбек KZ порталы мен EGOV мобильді қосымшасына тіркелу жеткілікті. Жұмыс беруші мемлекеттік органдардың ақпараттық жүйелеріне кез келген адамның жеке мәліметтеріне қатысты сұрау сала алады. Жұмысқа қабылданушының келісімін алу үшін 14-14 байланыс нөмірімен хабарлама келеді. Азамат келіскен сәттен бастап автоматты түрде жеке мағлұматы жинақтала бастайды. Ал жұмыс беруші еңбек шартын әзірлеуге кіріседі. Электронды еңбек шартын әзірлеудің қазіргі таңда екі жолы бар. Біріншісі ол еңбек шартының керекті мәліметтерін ыңғайлы конструктор арқылы енгізу. Екіншісі дайын жасалып қойылған еңбек шартын порталға жүктеу арқылы. Еңбек шартының жобасы әзірленген кезде жұмыскер мен жұмыс беруші өзара келіскен жағдайда екі тарап электрон цифрлық қолтаңба арқылы көмегімен немесе QR код арқылы қол қойып еңбек шартына отырады. Солтүстік Қазақстан облысында биыл аңсаған сәби бағдарламасымен 189 квота бөлінді. Бала сүйе алмай жүрген ерлі зайыптылар тиісті құжатын тапсырып, медициналық тексерістен өтіп жатыр. Арнайы құрылған аймақтық комиссия әр өтінішті жеке қарайды. Жасанды ұрықтандыру қызметі мемлекет есебінен тегін жасалады. Сонымен қатар әйелдерге эко орталықты таңдау мүмкіндігі беріледі. Жалпы жоба жүзеге асқалы облыста 172 бала дүниеге келді. Олардың 24-і егіз. Мамандардың айтуынша, бағдарлама перзентке зар болған әйелдердің ана атануына септігін тигізуде. За январь месяц
Қаңтар айында 131 ерлі зайыпты өтініш білдірді, оның 27-сі есепке алынды. Биыл ауыл тұрғындарына басымдық беріледі, өйткені олар көбіне квотадан қалыс қалып жатады, сондықтан осындай шешім қабылданды. Шымкентте 100 жастағы әже әлі күнге дейін сабақ береді. Валентина Ивановна бүкіл саналы ғұмырында неміс тілі пәнін оқытқан. Жасының ұлғайғанына қарамастан қазірде шәкірт тәрбиелеуді жалғастырып келеді. Үйде немерелеріне шет тілін үйретуге көмектеседі. Аударма істе, оқу жаттығу жасаумен де айналысады. Ғасыр жасаған ардақты ана ұзақ өмір сүрудің де құпиясымен бөлісті. Спасибо, все эти ребята принимали участие в этом оркестре. Валентина Ивановна үшін мұна ескі фотоальбомда құнды естеліктер сақталған. Ол мұндағы фотолардағы әр жылдары сабақ берген шәкірттердің бәрін танып, түсін түстеп отыр. Тіпті қай баланың бұзық, қайсының жақсы оқығанына дейін білет. Қазір бұл суреттегі оқушылардың өзі немере сүйіп, апа атаға айналған. Очень хороший класс. Бұл өте жақсы болатын. Шәкірттерімнің барлығы әртүрлі салада еңбек етеді. Мен жұмыс істеген гимназияда қызмет істейтін мұғалімдердің тең жартысы менің оқушыларым. Алды зейнетке шығып кетті. Валентина Ивановна жайғана ұстаз емес, ол шымкенттіктер үшін тірі аңыз десе де болады. Білікті ұстаз 80 жасқа дейін мектепте жұмыс істеп, неміс тілінен сабақ берді. Қазір 100-ге келген зейнеткер немере шөберелеріне бағыт беріп, білген үйретуде. Жүз жастағы ұстаз айналасын тек біліммен ғана емес, сонымен қатар өзін үнемі дамытып отыру үлгісімен де шабыттандырады. Кітап оқып, аударма жасайды. Тіпті гимнастикамен айналысуға уақыт табады. Жастың ұлғаюы әдемі қартаюға кедергі емес, дейді қарт ұстаз. Оның салауатты өмір салтын ұстануы мен өмір сүрудегі белсенділігі айналасындағыларды жігерлендіріп, күш қуат сыйлайды. Очень веселый человек, всегда помогала. Ол кісі өте көңілді адам, бірақ өте талапшыл, өз саласының үздігі. Кәсіби біліктілігі мен ізденпаздығына таң қалмасқа болмайды. Білім берген шәкірттері де өте дарынды, жан-жақты болды. Ынтасы бар оқимын деген балалардың белін болып көмегін аяған жоқ. Валентина Ивановна жақында 100 жылдық мерейтойын отбасымен бірге және сүйікті шәкірттерінің ортасында атап өтті. Қарт әже өзінің бір ғасыр бұрын берілген туу туралы куәлігін көрсетіп, музей жәдігер деп әзілдегенді жақсы көреді. Ал ұзақ жасаудың сырын денсаулығын күтіп, салауатты өмір салтын ұстанумен байланыстырады. Адам өзін күткенде ғана кәріліктің рахатын көретінін айтады. Жандос Жұмабек, Катерина Папкова, Нұрмахан Бекмұратов, 24 кезет, Шымкенттен. Әзірге тарымыз осы, арнамыздан алыстамаңыздар, жаңалықтыңыздар.